Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға, сіздермен мен Адылхан. Бұл Астана балықшы YouTube каналы. Көптен күткен жазғы маусым. Бүгін жаздың бірінші күні осылай балыққа келіп қалдық. Маусым ашар. Мінекей достар, мына жерде кім білет, сол білет. Қараңыздар, су қандай тасып кеткен. Ошым бүгін бізде разведка. Осымен үшінші жерге келіп жатыр. Су қатты тасып кеткен. Нұра дейтін биыл жақсы келген су. Сол себепті біз орындарымызды таба алмай жүріп, қай жерден балық аулайтын. Мынандай болып тасып кеткен мына жерден. Мына жерден балық аулау вообще ана жерге түсе алмайсың. Кім мына жерді таниды, сол біледі қай жер екен. Ошым шамамен Қорғалжының айналасы. Қазір енді ойланып жатырық, хабарласамыз осы жердегі адамдарға. Олар нені нұсқайды, қай жерге барыңдар дейді, сол жерге барамыз. Сағат неше болып отыр? Сағат 8-ден 30 кетті. Біз 5-терде келдік шамамен. 3 сағат бойы сол аралап жүріп қой. Разведка болды, конкретно разведка болды. Арман адастырмай мені қояр тұр шалдан, құшағымдан жая бол, жүрек сені сақтай алмады. Біраз жерді айналдық, 300 километр бүкіл жерді айналып шықтық. Балық аулайтын жер жоқ, Нұра тасып кеткен. Сондықтан осындай бір жерге келдік. Бір күлкілеу жер болып тұр, бірақ бізге балық түссе болды. Осыған да ризамыз. Мен қасында бүгін Абылайхан бар. Абылайхан екеуміз ошын маусым аушуға келдік. Бұйырса балық аулаймыз. Мінекей мынау былтырдан бері шықпаған қармақтар. Қазір көреміз енді. Ошын қармаққа аулайтын боламыз, мына Абылайхан. Желание ұрт тұр. Сағат таңғы 4-тен шықтық. Қазір неше болады сағат? Сағат 12 болып жатыр ғой. 12-де қармағымыз шығарайын деп жатыр. Бұйырса көретін боламыз. Қазір сіздерге көрсетіп жіберейін қандай жерден аулайын деп жатқанымыз. Мынандай жер ғой, міне. Мынандай су. Мына жерде су екен. Ана жерге лақтыратын боламыз шамамен. Қолдар дірілдеп тұр, сенбей тұрмын өзіме. Қанша уақыт дайындалдық, шығайық деп бүгін бұйырып тұр. Осы видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер, қызық болады. Мына қармақтар шығармағалы 1 жыл болды ғой. Короче, жарты сағаттай болдық мына жерде. Ештеңе жоқ. Басында бір балық шалпылдаған қандай болды, бірақ. Ошын басқа жерге барамыз. Бүгін біздің разведкамыз өте мықты болып тұр. Көреміз енді, бұйырса қызық болады әлі. Бұлар не істеп отыр? Не істеп отырсыңдар? Кетіңдер. Балық жоқ мына жақта. Шайқалар. Шалмайтын шайқалар ғой. Бізде уже андай не басталып жатыр. Истерика басталып жатыр. 300 километр жүріп тастадық. Бірде-бір балық ұстаған жоқпыз. Не дейсің, Абылай? Бәрі алды. Үмітімді үзбеймін мен. Дұрыс. Үмітімізді үзбейміз. Міндетті түрде балық ұстаймыз бүгін. Бір қуырмаш ұстау керекпіз, жоқ дегенде. Достар, мынандай бір әдемі жерге келдік. Мына жерде енді балық болу керек. Ағыс жоқ. Жағасы. Мынандай енді кішкене мусорлар бар. Алып келдік. Міне заттарды алып келдік. Абылайхан ана жерде. Мен мына жерден аулайтын болам. Мына жерден біреулер аулаған. Түсініксіз. Мына жерге қармақты қоям. Мына жерге емді лақтыратын болам. Ал кеттік. Так. Абылай мына жерге несіне лақтырып қойды, бір қармағымен тұр. Қоңырауы тұр. Мен жинап жатырмын, мінекей мынандай жаңа супер карась дейді, 100 грамм дейді. Міне мынандай нәрсе. Осыған ететін боламыз. Мынандай шыбынғұттарды ілеміз. Мынандай шыбынғұт. Мына жерде ағыс жоқ.
Мына чесноктың иісі күшті болып жатыр. Еще коллар астырдым кішкене. Мәссаған. Ал көрейік. Мына жерде қыстыгүні шортан алабаға ұстап көргенбіз. Қалған балықтар қандай балықтар бар екен. Қазір айтатын боламыз. Бүгін бізде мынандай Дунаев. Ал 2024 жылдың жазғы маусыма. Бисмилля. Кеттік. Мықты кет. Так, сонымен достар. Бұлай дейтін балық ұстап алдымдан қараңыздар. Акула. Мінекей. Мынандай балық, аты оның алабұға. Құтты болсын. Достар, мына қараңдар қандай керемет. Мында менің қармағым тұр. Ар жақта құстар. Осындай бір талдардың арасында отырмын. Қамыстардың арасына салып көрейін. Ал достар, құттықтап қойсаңыздар болады. Ана қараңдар. Шабақ. Ұстадым. Иә, міне. Қазір бұл шабақты біз тірімен лақтырып қоямыз. Бұған бір жыртқыш балықтар түсу керек. Мықты. Болды. План минимум орындалды. Мінекей, ашылдық. Уху! Уху! Деп қойсын, короче. Бәрекелді деп қойсын, короче. Абылай мияқты бірден елестеп жатыр. Так. Қазір мынаған не елеміз. Ошы мына жерде шортан бар. Оны білеміз. Мықты. Осының өзіне қуаныштымыз ғой. Ойланшы, осының өзіне. Балық деген не өзі деген? Міне балық деген. Балық деген ол балық, мынандай балық. Ошын достар, мында тірі балық тұр. Тірі балық лақтырып қойдым. Мында жаңағы донкі дейміз ғой, сол тұр. Қандай пақлақ. Бірдеңе бар. Бар. Камераны алып жүресің? Камераны. Достар, бірдеңе бар. Келе жатыр. Қандай не болды? Көптен күткен ұлытой. Көптен күткен ұлытой бірдеңе келе жатыр. Бля. Қаңғыраңдар. Ена таванды қараңдар. Таван. Бәрекелді ғыны таза. Масқара ғой. 2 килограмм ба? Бәрекелді Йо, ғыны. бандағы братан. Таван десе таван. Таван десе таван. Бәрекелді. Ашылдық мына қараңдар. Сап-сары. Че там? Бәрекелді. Қазір өлшейміз. Сырып жатыр ма өзі? 2 килограмм жоқ. Қосып қойдың ба? 1 килограмм 300 примерно. Менде весы бар ғой. Так, кет. Сразу мынаны. Мықты. Мен бүгін мынандай аулайын ойлаған жоқпын, точно айтайын. Так. Сен қоя тұрайын ба пока? Қазір өлшейміз, достар. Қазір өлшейміз. Точно алдым ба весейімді? Бар деп қояйын. Бар екен. 1 кило 300. Мен солай ойлаймын. Қазір. Алдың ба? Міне достар, иә. 1 кило 30 деп тұр, көрініп тұр ма сіздерге? Мына қараңдар. Мықты ғой, мына мен бірден суретке түсіп алу керек. Айтпа, мықты болып жатыр достар. Енді қызық басталып жатыр, қызықтың көкесі енді басталып жатыр. Мен қармағым бейт несек көттім, мен мына қармақ қолы отқан өзімше. Бар екен, ана жерге лақтыру керек екен. Жалғастырамыз. Енді анаған бір өтсе қазір қызық болады. Разведка 300 километр жүріп келдік осы жерге. Мынау точно менің рекордым осындай ақ балықтардан. Жаңағы
жыртқыш емес балықтардан точно рекорд. Бұдан үлкен балық ұстап көрген жоқпын. Мынау енді 1 кило 30 грамм деген. Не деген балық десеңші. Достар, Абылайхан бірден алып келе жатыр, қараңдар. Қой қалай? Жоқ, бар. Не бар? Жоқ mu? Негізі болды ғой. Болды ғой, мына жерде айтып отырмын, мына жерде шөп бар. Ол шөпке келеді де балықтардың бәрі тіреледі де қашып кетеді. Сонымен достар, бүгінгі біздің балық аулауымыз аяқталып жатыр. Мінекей мынау қармағым әлі тұр. Бүгін маусымашар болды. В общем, қысқаша айтатын болсақ, 300 километр айналып келдік. Нұрада су көп, Сабындыға бару әлі ерте, Мәншүкке бару әлі ерте. Су қатты тасып кеткен. Тек қана осындай Нұраның бір сағаларын бірінде, сондай жерлерде аулауға болмаса, Нұраның өзінде аулау өте қиын болып жатыр. Балық түсіп жатқан жоқ. Бүгін керемет демалыс болды. Жақсы балық ұстадық. Менің анау рекордым шығар, одан 1 килограмм 30 грамм ұстамаған сияқтымын. Абылай, не дейсің? Нұраны бүйтіп списоктан өшіп тастаңыз. Әлі ерте Нұраға баруға. Достар, каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Келесіде міндетті түрде жақсы жерге баратын боламыз. Кішкене күн жылу керек болып тұр, су жылу керек болып тұр. Сол кезде балықтар оянатын шығар. Бізде осы. Бақтаңызға рахмет. Аман, сау болыңыздар.